аңыз. Баяғыда бір есек дүниеге келіпті. Есек дүниеге келгеннен кейін оны әкешесі метіркесіне есек деп емес, яғни туу туралы куәлігіне ешек деп жаздырып жіберіпті. Арада біраз уақыт өтеді. Әлгі есек мектепке барады. Барлық есектер оны ешек, ешек деп мазақтайды. Намыстанады, ешек қой енді, дұрыс па? Одан кейін жоғары оқу орнына түседі. Ол жерде де барлық есектер оны ешек, ешек деп мазақтап намысына тие береді. Бір күн ол шыдай алмай, автокөліктің астына түседі. Бірақ тірі қалады. Бұдан шығатын қорытынды. Жеке куәлік алғанда атыңды өзгерте саласың, уайымдамашы бол.